Сәлеметсіздер ме, тыңдарман! Сіздермен бірге «Сіз білесіз бе» айдары. Бүгін көбі біле бермейтін қателердің дұрыс нұсқасымен танысамыз. Журналистке, дұрысы журналистке. Коммунистер, коммунистер. Феминистік, дұрысы феминистік. Повесті, повесі. Терапевтке, терапевтке. Съезге, съезге. Штампына, дұрысы штаммына. Металдар, металдар. Конгрессінің, дұрысы конгрессінің. Сонымен, ереже мынандай: кірме сөздердің ішінде келесідей дыбыстарға аяқталғандарына қазақ тілінің қосымшалары жалғанған кезде ең соңғы дауыссыздар түсіріліп айтылады және солай жазылады. Мәлімет сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар!